Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Назарларыңызға 11-ші дәріс тұрақты токтың магнит өрісі. Қарастыратын сұрақтарымыз: магнит өрісі және оның сипаттамалары, магнит өрісінің кернеулігі, ампер заңы, параллель токтардың өзара әсері. Электр зарядын қоршаған ортада электростатикалық өріс пайда болатын сияқты, токтарды және тұрақты магниттерді қоршаған ортада магнит өрісі деп аталатын күштік өріс пайда болады. Электростатикалық өрістің бар жоғы оған енгізілген зарядталған денелерге әсер етуші күш арқылы білінсе, магнит өрісінің бар екендігі оған ендірілген тоғылар өткізгіштерге немесе тұрақты магниттерге әсер ететін күш арқылы білінеді. Магнит өрісінің ең маңызды ерекшелігі ол қозғалыстағы электр зарядтарына ғана әсер етеді. Магнит өрісінің токқа әсері ток ағатын өткізгіштің формасына, оның орналасуына және ондағы токтың бағытына тәуелді әртүрлі болады. Магнит өрісін зерттегенде тоғы бар жазық тұйық контур қолданылады. Яғни суретте көріп отырғаныңыздай жазық контур қолданылады. Оның сызықтық өлшемдері магнит өрісін тудыратын тоғы бар өткізгіштерге дейінгі қашықтықпен салыстырғанда кіші болу керек. Контурдың кеңістікте бағдарлануы осы контурда жүргізілген нормальдың бағытымен анықталады. Нормальдың бағыты оң бұранда ережесімен анықталады. Нормальдың оң бағытына бұранданың басы рамкада ағатын токтың бағытымен айналатын ілгерілемелік қозғалысының бағыты алынады. Тәжірибелер көрсеткендей, тоғы бар рамкаға магнит өрісі бағдарлаушы күшпен әсер етеді де, оны белгілі бір бағытқа бұрады. Ал рамканың айналу бағыты бойынша магнит өрісінің бағытын анықтауға болады. Берілген нүктедегі магнит өрісінің бағытына рамкаға жүргізілген оң нормальдың бағыты алынады. Сонымен қатар магнит өрісінің бағытына сол нүктеде орналастырылған магнит стрелкасының солтүстік полюсіне әсер ететін күштің бағыты қабылданған. Яғни бірінші суреттің оң жағындағы суреттен көріп отырғандарыңызды. Магнит стрелкасының екі полюсі де өрістің жақын нүктелерінде жатқандықтан екі полюсқа да әсер ететін күштер өзара тең болып есептеледі. Олай болса, магнит стрелкасына қос күш әсер етеді де, оны оңтүстік полюсті солтүстік полюспен қосатын ось өріс бағытымен бағытталатындай етіп бұрады. Тоғы бар рампаны магнит өрісін сандық тұрғыдан сипаттау үшін де қолданылады. Тоғы бар рампаға магнит өрісінде қос күш әсер етеді. Айналдырушы күш моментінің шамасы осы нүктедегі өріс қасиеттері мен рамканың қасиеттеріне де тәуелді және мына төмендегі формуланың анықталады. M-тен векторлық көбейтіндісі PM-нің V-ның векторлық көбейтіндісінен тұрады. Мұндағы PM деп отырғанымыз тоғы бар рамканың магниттік моментінің векторы, V магнит индукциясының векторы. Сөйтіп магнит өрісінің I тоғы бар жазық контурға әсерін мына өрнекпен анықтауға болады. PM тен I S N. Мұндағы S жазық контурдың ауданы, N контурды тесіп өтетін немесе контурға нормаль бірлік вектор. Контур I ток күші және S ауданынан басқа кеңістік бағдарымен де сипатталады. Сондықтан электр өрісінің зарядқа әсер ететін күшін сипаттайтын электр өрісінің кернеулік сияқты магнит өрісінің индукциясы магнит өрісінің токқа әсер ететін күшін сипаттайды. Олай болса, магнит индукциясы айналу моментіне пропорционал
шама екендігі көрінеді. Яғни В тең М бөлінген П. Сөйтіп магнит индукциясы контурға түсірілген оң нормальдің бағытымен анықталатын, яғни электр өрісінің кернеулік сызықтарын Е қалай көрсетсе, магнит өрісінің индукциясы В шамасын солай көрсетеді. Магнит индукциясының күш сызықтарының электр өрісінің кернеулік сызықтарынан ерекшелігі, ол әр уақытта тұйық болады, яғни оң полюстен шығып, сол полюске еніп жатады. Сондықтан олар құйынды өріс деп аталады. Сонымен тоғы бар өткізгішке магнит өрісінің әсер күшін ампер зерттеп, ол күштің мәнін былайша көрсетті. F-тен K, I көбейтілген V, көбейтілген L, көбейтілген синус альфа. Мұндағы K пропорционалды коэффициент береді. Екі теңдеу теңестіріп тұратын, екі жағын теңдеудің. И өткізгіштегі тоқтың шамасы V магнит индукциясының векторы, альфа тоқ бағыты мен индукция векторының арасындағы бұрышты береді. Осы күштің шамасын ампер күші деп атайды. Ампер күшінің бағытын сол қол ережесі бойынша анықтауға болады. Яғни саусақтар И тоқ бағытын көрсетіп, магнит индукциясының векторы алақанды тесіп өтетін болса, онда бас бармақ ампер күшінің бағытын көрсетеді. Магнит индукциясының бағыты бұрында бұранда ережесі бойынша анықталған. Яғни тоқ бағыты бұранданың оң бағытталған ілгерілемелі қозғалысын көрсетсе, онда оның айналмалы сабының бағыты индукция сызығының бағытын көрсетеді. Яғни суретте бағыттары көрсетілген M векторларын. Магнит индукция векторы тесламен өлшенеді. Ампердің болжамдауына қарағанда кез келген денелерде олардың атомдар мен молекулалардың қозғалысы нәтижесінде пайда болатын микроскопиялық тоқтардың болатындығы байқалады. Сөйтіп осы микроскопиялық молекулалық тоқтар денелер ішінде өзінің магнит өрісін тудырып, макротоқтың бағытында өзгертуі мүмкін. Сондықтан магнит индукциясы денедегі барлық микротоқтар және сыртындағы макротоқтардың қосындысын сипаттайтын шама болып есептелінеді. Сонымен қатар магнит өрісіндегі макротоқтар ашық кернеулік вектор деп аталатын шамамен де сипатталады. Бір текті изотропты орталарда магнит индукциясының векторы кернеулік векторымен мынадай қатынас арқылы сипатталады. В тең мю, мю 0, мю көбейту мю 0 көбейтілген H. Мұндағы мю 0 магнит тұрақтысы H away мю ортаның магниттік өтімділігін сипаттайтын шама. Яғни сыртқы макротоқтар магнит өрісінің микротоқтардың әсерінен қаншалықты өсетіндігін көрсетеді. Сонымен электр өрісін сипаттайтын Е және В шамалар сияқты магнит өрісінде В және H шамалары сипаттайды. Магнит индукция векторы. Ампер заңын қалауымызша орналасқан тоғы бар екі өткізгіштің өзара әсер күштерін анықтау үшін қолдануға болады. Бір-бірінен Д арақашықтықта орналасқан шексіз ұзын түзу сызықты параллель өткізгіштерде И1 және И2 тоқтары болсын деп есептейік. Бұлардың әрқайсысы өз маңында магнит өрісін тудырады да, олар ампер заңы бойынша бір-біріне әсер етеді. Айталық И1 тоғы бар өткізгішті магнит өрісінде, И2 тоғы бар өткізгішті алып келсек, онда И1 тоқтың магнит өрісінің күштері И2 тоқтың DL элементіне әсер етеді. Ампер заңына сәйкес тоқ тарапынан DF1, ал И2 тоқ тарапынан DF2 күштері бір-біріне әсер етеді. Енді И2 тоқ тарапынан да дәл солай И1 тоқ тарапына DF2 күш әсер етеді. Оның мәнін төмендегі өрнектен көруге болады. Ал V1 магнит индукциясының мәнін өрнекке сәйкес былай жазаламыз. V1 тең μ μ0,
и бір бөлінген екі пиді. Екі пиді. Пиді. Сөйтіп осы V1-дің мәнін алғашқы формулаға қойып, күшті есептейтін болсақ, DF2 үшін мына өрнекті алуымызға болады. Дәл осы сияқты I1 ток тарапынан да I2 токтың магнит өрісіне DF1 күші әсер етеді. Осыны есептейік. Ньютонның үшінші заңы бойынша екі күштердің әсер күштері бір-біріне теңеседі. Және оны DF деп алуымызға болады. Олай болса, екі токтың арасындағы әсер күшін мына формада жазуымызға болады. Сөйтіп, шексіз ұзын түзу сызықта параллель екі өткізгіштің элементіне арналған, өзара әсер күші өтіп жатқан тоқтардың көбейтінісіне тура пропорционалда, олардың арақашықтығына кері пропорционал болады. Өткізгіштердегі тоқтардың бағыттары қарама-қарсы болған жағдайда да, күштердің мәндері осылай табылады. Тек олар бір-бірінен тебіледі. Сонымен ампер түзу тоқтардың өзара әсерінен мынадай заңдылықтарды алды. Бағыттас параллель тоқтар бір-біріне тартылады. Бағыттары қарама-қарсы тоқтар бір-бірінен тебіледі. Параллель емес тоқтар бағыттары бірдей, әрі параллель болуға ұмтылады. Ампер күшінің өлшеміне ампер қабылданған. Тыңдағандарыңызға рахмет.